Оңтүстік Қазақстан облысының жылға ауылындағы аяғы ауыр келіншектердің күні қараң боп тұр. Ондағы жүкті әйелдер өз басын қауіп кетігіп, жолда босанып қалып жатыр. Өйткені ауылдағы жалғыз перзентхананы жауып тастаған. Перзент сүйу үшін тағдырын тәуекелге байлаған келіншектердің назын тілшіміз Мақсат Жақсыбайұлы айтып береді. Осыдан бір ай бұрын Фарида Сарыбаева сан соғып қала жаздады. Айы күні жеткен келіншекті толғағы қысқан. Ақырында жол үстінде күйеуі мен оның досы көлікте босандырып алыпты. Ал кіндігін көліктің жүк салғышындағы зарарсыздандырылмаған пышақпен кесе салған. Айдалада сол ана машинадан сол ішім қатты, сол машинаның ішіне алған кезде сол далбаслап сыртқа түсіп кеттім сол машинадан. Түскен кезде суым жарылып кетті. Содан кейін рас машинаға күйеуім тығылып жіберді. Машинаның ішіне босанып қалдым. Осы оқиғадан соң ол сәбиіне суық тигізіп алыпты. Өзінің де жаны қиналып біраз қан жоғалтқан. Енді ғана білегін бесікке қойып баласына көңіл бөлуге мүмкіндік алыпты. Жылғалық келіншектердің басын бұлай қауіп кетігуіне басты себеп ауылдағы перзентхана жұмысын тоқтатқан. Жылғаның жырына айналған перзентхана осы. Кезінде дүние есігін жаңадан ашқан талай шарананың шырылдаған даусы естіліп жататын. Мұнда жергілікті жұрттың айтуынша күніне кемінде бес нәрестенің кіндігі кесілген деседі. Бірақ қазір соңғы үш жылдан бері есігі тарс жабылып құлып салынған. Жергілікті тұрғындардың да бар уайымы осы болып отыр. Аяғы ауыр келіншектер тек аудан орталығына барып босануы керек. Сол үшін айналма жолмен 60 шақырымды артта қалдыруына тура келеді. Алайда ойлы қырлы жермен жүріп өтудің өзі қиямет. Ал 10 мыңға жуық халқы бар жылғаның перзентханасы 2011 жылы жабылып қалған. Сонан бері жолда босанып қалудың 4 жағдайы тіркеліпті. Үшеу шетінеген жоқ, со, біреу шетінеді деп естік. Қаған екі бала аман есен, бірақ бәрі бірде жағдай керек. Ең құрғанда енді барлық қалғы өшерде босанбаса да, алғашқы жәрдем, жаңа түнделетіп келетіні бар, алыс жерлерден, Шенгелдіден, Қой ауылдан келетіндер бар. Соларға ең құрғанда алғашқы көмекті көрсетсе де әйтеуір балалардың жағдайы бола ма деген еді. Мамандардың айтуынша ескі перзентханада ешқандай ана мен бала өлімі болмаған. Оның үстіне елді мекенде туу көрсеткіші жоғарылап келеді. Былтыр бұл ауылда 266 бала туылса, биылғы 2,5 айда 56 сәби дүние есігін ашыпты. Денсаулығында ақауы бар әйелдердің барлығы да екінші, яки болмаса үшінші деңгейлерде босану керек болатын. Ал бес төсекке бола балдарға арналған неонатолог, балалар педиатры болмайды. Сондықтан орталықтандырып барлығы да Қазақстан бойынша жабылып, жаңағы тиісті қамқордың барлығы сол екінші деңгейден басталып, соларға жасалынатын. Қалай десек те, жылғалық келіншектердің көретін азабы әзірге азаймайтын секілді. Ал келіндерінің болашағына алаңдаған кей аналар ескілікке салынып, өз үйлерінде босандырып алатын болыпты. Мен Сарыағашқа барып туғызбаймын келімді біріншіден. Анық Құдай беріне алатын болса, осы жерден акушерка апарып үйге апарып туғызамын. Мен Сарыағашқа адамға апармаймын. Мақсат Жақсыбайұлы, Бахадыр Тәжібаев, Виталий Зайнтинов, Seven News, Оңтүстік Қазақстан облысынан. Ал облыстық денсаулық сақтау басқармасындағылар бұндай қиындықтың барын біледі, бірақ министрліктің үкімін ешкім бұза алмайды дейді олар. Дегенмен бәрі бақылауда деп сендіруде. 103 әйелді, особенно вот эти нелері с фактором риска. Жылға ауылында қазір 103 жүкті әйел тіркелген, оның ішінде тәуекел факторы жоғары, яғни денсаулығы қауіпті 20-25 шақты келіншек бар, олардың барлығы менің өзімнің жеке қадағалауымда.